муниципалдық телеарна тілшілер әзірліген жаңлықтар топтамасымен таныс болыңыздар. Студияда Эльмира Садуақасова, кеш жарық. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Күн тәртібінде пандемия, егістік науқаны мен қызылсу. Соңғы екеуіне деген дайындық қандай? Бұл туралы онлайн режимде өткен әкімдік отырысында айтылды. Солтүстік Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын жұқтырған екінші адам анықталды. Қазір науқас қайда, жағдай қалай, аздан соң білесіз. Петропавлдық рестораторлар жұмыла еңбек етуде. Бүгінде қаладағы дәмханалар мен мейрамханалардың өкілдері ақылатты абзал жандарға арнап, аз дайындап жатыр. Коронавирусқа байланысты енгізілген шектеулер бұйылға егіс науқанына кері әсерін тигізбеуі тиіс. Облыс әкімдігінің отырысында аймақ басшысы жеремген диқандар мен жауапты шенділерге осындай тапсырма беріп, көктемгі дала жұмыстарына ертерек қамдануды жүктеді. Тағы Құмар Ақсақалов су тасқынына дайындықты да күшейту керектігін қадап айтты. Өйткені бүгінде өңірдің 91 елді мекенін қызыл су басу қаупі бар. Тілшіміз Саят Ермек баяндайды. Қанша адам жұқтырды, қандай шектеулер қойылды. Қазір жер-жердегі, оның ішінде өңірдегі әріптестеріміз қауіптен деп коронавирус жайлы жарыса жазып жатыр. Бірақ күн тәртібіндегі өзге де түйткілдерді ұмытпау қажет. Мәселен, әнеміне дегенше аграрлық аймақ солтүстік Қазақстан облысында егістік науқаны басталады. Ол биыл қалай өтеді және дайындық қалай жүріп жатыр? Көктемгі дала жұмыстарының басталуына бір айдай уақыт қалды. Әзірліктің жайы жаман емес сыңайлы. Биыл шамамен 3 миллион гектар алқапқа дәнді, 955 мыңына майлы дақылдар, ал 47 мыңға былтырғана игерген соя себілет. Қар көп жауғасын ылғалда жеткілікті. Күзде қамбаны толтыру үшін диқандарға енді сол ылғалды сақтап қалу керек. Жанар жағар майда тұқым да бар. Техниканың 97% сақадай сай тұр. Парк жаңартылып жатыр. 43 миллион теңгенің субсидиясы да бөлініп қойған. Қысқасы бәрі жоспар бойынша, бірақ бұл жоспарға манағы коронавирус өзгеріс енгізуі мүмкін. Я, қалалар жабылып кіріп шығу шектелуде, ал ертең алқапта жүрген техника сынып қалса ше, оны жөндеуге қосалқы бөлшектерді қайдан алады адамдар? Мұны ертерек ойластыру керек. Қосалқы бөлшектерді сататын дүкендер мен фирмалардың барлығы дерлік қалаларда. Аграрийлер оларды Петропавлдан, одан қалды көрші Көкшетаудан алады. Шектеулер қойылса, бұл қиынға соғады. Сондықтан ертерек қамдану маңызды. Әкімдер, қол қусырып отырмай көмектесіңіздер. Ертең жұмыс тоқтап қалмасын. Көктем сайын жанды шүберекке түйет біздің жұрт. Қызыл су келіп қалама деп. Биыл да қауіп бар. Синоптиктер сәуірде күн райы күрт жылиды деп отыр. Сондықтан есілдің арнадан асуы әбден мүмкін. Қазірдің өзінде Сергеевкадағы су қоймасы 95, ал Петропавлдағы гидроторап 94%-ке толып тұр. Тасқын шаһардан басқа 90 шақты ауыл мен жолдарды басуы ықтимал. Алаңдауға себеп бар, бірақ 1600 шақты техника мен 2000-дай маман дайын. Дамбалар мен бөгеттер нығайтылып, трассалардағы құбырлар тазартылған. Жиі әлекке салатын сілеті суының деңгейі де екі есеге бірақ артыпты. Сондықтан былтыр бұл өзен баса жаздаған Қаратал мен Қулыкөл елді мекендері де назарда. Өткен жылы бұл екі ауылға ауыр техниканы жеткізіп үлгермедік. Жолдарды су шайып кетті. Бөгетті Беларусь тракторы тұрғызды. Биыл бұған жол берілмеу керек. Сілеті өзені арнасынан асуы мүмкін. Өткен Ақмола облысында қар нормадан біршама көп жауды. Уәлиханов ауданының атқамінерімен бас құтқарушымызға өткен жылғы бұл жағдай сабақ болған сыңайлы. Трактор бульдозерлерді екі ауылға да ертерек апарып қойыпты. Ал кей аудандардың әкімдері тасқын бізді айналып өтермеді отырмағалай, білек сыбана дайындалып жатқандары шамалы. Мәселен, Тимирязев ауданының әкімі техникасында жөнді сайламапты. Апат айтып келмейді, сондықтан әзір болуымыз керек дейді облыс әкімі. Не будет надобности, останется на будущий год. Инертті материалдарды, техниканы артығымен әзірлеп қойыңыздар. Биыл қажет болмаса келесі жылға қалсын. Су тасқынын әрі көктем сайын күтеміз ғой. Құтқарушылар су тасқынының алдын алуға әзірленіп жатса, оқушылар сабақтарын онлайн режимде оқуға дайындалуда. Дерскелік 72 мың жеткіншек 4-90-ның бағдарламасын үйді отырып меңгереді. Сәуірдің 6-сынан бастап сабақтар сыныпта емес, Zoom, Blimland, күнделік сияқты интернет платформаларда өтеді. Мұғалімдер жаңа форматтың қыр-сырын каникул бойы меңгеріпті. Бірақ ахуал сол кей
ауылдарда интернетке шығу мүмкіндігі жоқ. Сондықтан орыс тілді сабақтар ел арна, ал қазақ тілдісі балапаннан көрсетіледі. Бұл екі арна қол жетімсіз болса, оқушылар сабақтарды жергілікті Қызылжар арнасының эфирінен көре алады. Ал шалғай жатқан ауылдардағы оқушы саны аз, шағын комплектілі 143 мектеп жабылмайды. Бұл оқу ошақтары жұмысын штаттық режимде жалғастырады, бірақ дезинфекциялық шаралар күшейтіледі. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Ірі сауда нысандары, ойын сауық орталықтары мен гипермаркеттер жабылады. Сұлулық салондары, мейманханалар мен банкет залдары да жұмысын тоқтатады. Ертең күшіне енетін шектеу тек азық-түлік пен дәрі-дәрмек сататын павильондарды айналып өтеді. Тағы құрылыс материалдары мен автобөлшек саудаланатын дүкендер де шаруасын жалғастырмақ. Бұл туралы журналистерге брифинг барысында айтылды. Тағы жиында өңірде тіркелген коронавирус инфекциясының екінші жағдайы туралы да баяндалды. Назар салыңыз. Өңірдегі коронавирустық инфекцияның географиясы кеңейді. Енді Петропавл қаласынан бөлек қауіпті дерттің ошағына Тайынша ауданда айналып отыр. Дәлірек айтсақ, COVID-19 Келлеровка ауылының 80-ші жылғы тұрғынынан анықталыпты. Келлеровканың тұрғыны коронавирусты жұқтырған науқаспен потенциалды қарым-қатынасқа түскендердің қатарында болды. Сондықтан ол медицина қызметкерлерінің бақылауын алынды. Әрі қарай тексеру жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде әйел адамнан қауіпті дерт анықталды. Науқас бірден Петропавл қаласындағы инфекциялық ауруханаға жатқызылды. Қазір мұнда COVID-19-ға шалдыққан екі солтүстік қазақстандық ем алып жатыр. Коронавирусқа шалдыққан екінші науқастың жай-күйі бір қалыпты. Нәзік жантымен байланысқа түскендердің тізімі жасалып, барлығы дәрігерлердің жіті бақылауына алынды. Ал Келлеровка болса толығымен карантинге жабылды. Ақылатылар төтенше жағдай кезіндегі істі жалғастырып жатырым, бірақ бұл ретте өңіріміздегі денсаулық сақтау мекемелерінің жұмысында бірқатар өзгеріс орын алмақ. Будет вестись в обычном режиме. Емдеу мекемесіне шұғыл түрде жатқызу бұрынғы қалпында жүргізіледі. Ал ауруханаларда жоспарлы түрде ем алу шаралары біртіндеп қысқартылатын болады. Айта кету қажет, қалаға келіп емделуі тиіс науқастарға шаһарға кіруге рұқсат. Бастысы, аудандық денсаулық сақтау ұйымдарынан берілген сәйкес жолдамалары болуы тиіс. Сол сияқты Петропавлдағы ауруханалардан жазылып шыққан жандар ауылға үйлеріне қайталады. Шаһардағы емханалардың жұмыс режимі де қысқарады, ақылаттылар тек кешкі 7-ге дейін еңбектенбек. Ал үйге шақыртылатын дәрігерлердің саны артады деп жоспарлануда. Мұндай қызмет ең бірінші кезекте қауіп-қатер тобына жататын қариялар мен ОРВИ белгілері бар жандарға көрсетілмек. Дәрі-дәрмектерді де аға буын өкілдеріне жеткізіп беру қарастырылған. Жеке медициналық клиникалар, УЗИ мен стоматология кабинеттерінің жұмысына келер болсақ, ол мүлдем тоқтатылады. Сәуірдің бірінен өз күшіне енетін Петропавл қаласындағы өзгерістер мұны мен аяқталған жоқ. Ертеңнен шаһарға емін еркін кіре де шыға да алмаймыз. Тек қажеттілік туындаған жағдайда ғана қала аумағына немесе шекарасынан әрі қарай өтуге болады. Оның өзінде сауалнама жүргізіліп, полицейлер блокпостқа келгендердің барлығын тексереді. Будет ограничен въезд и выезд на территорию. Қаланың блокпостын Бескөл ауылынан кейін орнаттық. Себебі аталған елді мекен тұрғындарының 30% Петропавлда еңбектенеді. Тағы өзге де жақын орналасқан селолардың азаматтары шаһарда жұмыс істейтін болса, кіруілеріне мүмкіндік бар. Бұл ретте олардың кәсіпорында екі қолға бір күрекпен қамтылғанын растайтын анықтамасы болуы тиіс. Ауылдар мен қала арасындағы жолаушы тасымалы әлбетте тоқтатылады. Екі арадағы қатынау былай тұрсын, қала ішінде көше кезуге де енді рұқсат жоқ. Үйден тек азық-түлік, дәрі-дәрмек алып, қоқыс лақтырып жұмысқа бару үшін шығуға болады. Передвижение не более 3 км. Қала ішінде қатынауды барынша қысқарту керек. 2 метр болатын ара қашықтықты сақтап, 3 адамнан көп жүруге болмайды. Балалардың далаға тек ересектермен бірге шығуларына рұқсат. Егер төтенше жағдайға байланысты бекітілген ережелер бұзылатын болса, азамат әкімшілік жазаға тартылады. Қала ішіндегі автобустардың режиміне де өзгеріс енгізілмек. Енді қоғамдық көлік таңғы 6:30-нан кешкі 8-ге дейін қатынайтын болады. Шаһардағы дезинфекциялық шараларды күшейту керек. Подъездер мен паркингтер күніне кемінде 2 рет зарарсыздандырылуы тиіс. Қала көшелері мен тротуарларда өңделеді. Ал жұмыс күнін 2 сағатқа қысқарту қажет. Бұл барлық кәсіпорындар мен мекемелерге қатысты. Мүмкіншілік болса, еңбеккерлерді қашықтықтан жұмыс істеуге көшірген жөн.
Ал ірі сауда нысандарының қызметкерлері болса төтенше жағдай аяқталғанша үйлерінде отырмақ, себебі сәуірдің бірінен ойын-сауық орталықтар мен гипермаркеттер жабылады. Бұл шектеу азық-түлік пен дәрі-дәрмек сататын павильондарды айналып өтеді. Бұдан бөлек ертеңнен әлеуметтік маңызы бар тауарларды саудаламайтын базарлар мен бутиктер де жұмысын тоқтатады. Мектепке дейінгі білім беру мекемелері, дамыту орталықтары, секциялар, стадиондар мен үйірмелерде уақытша келушілерді қабылдамайды. Шаштараздар, салондар, мейманханалар мен банкет залдары қызметіне де шектеу қойылған. Қоғамдық тамақтану орындары, дәмхана мен мейрамханалар дайындаған дүниені жеткізіп берумен ғана айналысады. Бұл туралы журналистерге екінші брифинг барысында облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы Құралай Жарова мәлімдеді. Продукты питания, лекарственные средства. Үйдің маңындағы азық-түлік дүкендері қалыпты режимде жұмыстарын жалғастырады. Ал ірі сауда орталықтарындағы павильондар сатылымды тек таңғы 10-нан кешкі 6-ға дейін жүргізеді. Басқа бизнес нысандары мүлдем жұмысын тоқтатады. Бұл ретте қазір ғимараттың жалдау төлемі бойынша мәселелер туындап жатыр. Проблеманы жалға беруші мен жалға алушы өзара шешулері тиіс. Петропавлда енгізілген бірқатар шектеулерге балансы дүрбелең тудырудың қажеті жоқ. Тағы да еске салайық, азық-түлік қоры жеткілікті. Әрі қала шекарасы жабылғанымен әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен дәрі-дәрмек тасымалы баяғыша жүргізілетін болады. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Қытай кезінде табысынан айырылған жандарға мемлекеттен көмек көрсетіледі. Яғни ақысыз еңбек демалысына жіберілген тұлғаларға 42.500 теңге көлемінде жәрдемақы төленеді. Бұл ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасы. Ал осы әлеуметтік қолдауға тұрғындар қалай қол жеткізе алады? Тақырыпты әріптесім сабақтасын. Коронавирусқа байланысты еліміздегі кейбір мекемелер жұмысты тоқтатты. Уақытша әрине. Мұндай жағдайда мамандардың бір бөлігі қызметтен шеттетілді, ал екіншілері ақысыз еңбек демалысына жіберілді. Дегенмен бұл жандар қолдаусыз қалмайды. Мемлекет тұрғындарға әр ай сайын 42.500 теңге көлемінде жәрдемақы төлейді. Жәрдемақыға орта, шағын және микробизнес субъектілерінің қызметкерлері, жеке кәсіпкерлер, бірыңғай жиынтық төлемді төлеушілер және азаматтық құқықтық келісім шарт бойынша кіріс алатын адамдар қол жеткізе алады. Сондай-ақ әлеуметтік көмек жеке практикамен айналысатындар, яғни нотариус, жеке сот орындаушылар мен адвокаттарға, кәсіби медиаторларға беріледі. Ал жәрдемақыны қалай алуға болады? Енді осыған тоқталайық. Тізімге енген тұрғындарға әлеуметтік көмекке қол жеткізу үшін табысынан айырылып қалғандығын растайтын құжат қажет емес. Адамдар тек egov.kz веб-портал арқылы өтініш жіберсе болғаны. Өтінімдерді арнайы штаб өкілдері қарайды. Кейін 3 күнде жауабын береді. Мұндай штаб өңірде жақында құрылды. На сегодня, значит, порядка 30. Штаб 2 күн бұрын құрылды. Осы уақыт ішінде 30 тұрғыннан өтініш келіп түсті. Олар қаралып жатыр. Егер өтінімдер белгілі бір талаптарға сәйкес келсе, жәрдемақы төленетін болады. Айта кетейік, тұрғындар жәрдемақыға қол жеткізу үшін әлеуметтік аударымы немесе зейнетақы қоры болуы керек. Яғни адам мемлекеттік сақтандыру қорына соңғы 12 айда кемінде бір рет ақша аударуы тиіс. Әлеуметтік көмек төтенше жағдай аяқталғанша төленеді. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Осы күндері Қызылжар ауданының орталығында зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Нақтырақ айтар болсақ, бүгінде Бескөлдегі көшелер мен тұрғындар көп жүретін аумақтар дезинфекциялануда. Оған қоса мұндай шаруа аялдамаларда да атқарылуда. Ауылдағы тазалық шарасы күніне 2 мәрте ұйымдастырылады. Толығырақ әріптесім Маржан Қасымбек тарқатсын. Дәл қазір сағат тілі 7:30-ды көрсетіп тұр. Біз Қызылжар ауданының орталығы Бескөл ауылындамыз. Бірер минуттан соң елді мекен көшелерінде зарарсыздандыру жұмыстары бастау алады. Істі жергілікті кәсіпкерліктің мамандары атқармақ. Бұл Дорожная көшесі. Жолдың бойында кітапхана, автобекет пен ауылдағы жалғыз супермаркет орналасқан. Осы жерде әр күн сайын жүздеген көлік пен тұрғын жүреді. Сондықтан мамандар зарарсыздандыру жұмыстарын осы көшеден бастады. Олар арнайы сұйықтықты айналаға шашып, дезинфекция жүргізуде. Трактордың артына орнатылған бір бөшкеде 800 литр сұйықтық бар. Құрал ауылдың 5-6 көшесін дезинфекциялауға жетеді екен. Жауапты шаруа аяқталғасын мамандар аялдамаларды зарарсыздандырды. Істе дихлор ертіндісі қолданылды.
Мұндай сұйықтық адамдармен жануарлардың өміріне кері әсер етпейді. Керісінше вирустарды жояды, ауаны тазартады. Яғни қоршаған ортаға пайдасын тигізеді. Игі іске бескөлдіктер разы. Олар мамандарға алғыстарын білдіріп жатыр. Біз осында күнде жұмыса келеміз. Вирустың алдын алу жолдарында біз не шашып отыр ғой. Соларға халқымызға рахмет, осынша бізге көмек беріп, вирустың алдын алып, жәрдем беріп отқанына. Дезинфекция жұмыстарын жүргізу керек. Бүгін осындай халық көп жүретін жерлерде жаңа осы кіреберісті өзім көзімен көрдім. Жаңа дезинфекция жұмыстарын жасап жатыр. Жалпы Бескөл ауылында тазалық жұмыстары күніне екі рет жүргізіледі. Мамандар таңертең және кешкілік көшелер мен аялдамаларды зарарсыздандырады. Вирусный не болсын, жаңағыдай бактериологический болсын, осы ең керектісі, ең дұрыстығы осы дезинфекция. Бала бақшасы бар, мирастар, соң көшенің Сатпаев көшесін, содан кейін больницалар жағы бар, содан кейін мынау Бескөл құс фабрикасы бар. Бескөлдің мына мол сервис деген үлкен заводтар бар, үлкен ірі заводтардың аймағын мына үлкен радуга деген бар. Содан кейін көшелерді, асынан халық көп жүретін көше, кішілер жүретін тротуарлар, жолдар солардың барлығын жасап жатыр. Дезинфекциялау жұмыстары алдағы уақытта да жалғасын таппақ, қашан аяқталатыны белгісіз. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлдағы Сокирка жеке кәсіпкерлігі күніне 6000 данаға жоқ маска тігеді. Бетперделер арнайы сұйықтықпен зарарсыздандырылып, қаламыздағы кәсіпорындар, сауда орындары мен дәріханаларға жеткізіліп жатыр. Қорғаныс құралының құны қалтаға қақпай тұрғындарға әр өнім 150 теңгеден сатылады. Өндіріс орындағы қызу шармамен әріптестерім танысып қайтты. Жақында Петропавлдағы мектеп формасы мен кеңсе киімдерін тігетін мына кәсіпорын бетперде дайындауға кірісті. Шаруа өте қызу. 30-ға тарта тігінші дүйсенбі мен сенбі аралығында таңғы 8-ден кешкі 6-ға дейін тынбай еңбек етеді. Себебі тапсырыс көп. Біз күніне 6000-ға жуық маска тігеміз. Тапсырыс берушілер өте көп. Сондықтан жұмыс уақытын ұзарттық. Қазір цехта 27 адам еңбек етіп жатыр. Әлі де жұмыс күші қажет. Ісімізде спандбондты қолданамыз. Бұл материал медициналық маскаға ұқсайды. Қаламыздағы кәсіпорындар, сауда орындары мен дәріханалар. Бұлардың әрқайсына күніне 500-ге жуық бетперде жеткізіледі. Қорғаныс құралы қорапқа салынбас бұрын зарарсыздандырылады екен. Осыдан кейін ғана тапсырыс берілген нысандарға жөнелтіледі. Ал дәріханаларда тауар көп тұрмайды. 3-4 сағатта сатылып кететін көрінеді. Күніне 500 бетпердеге тапсырыс береміз. Маскалар бірден сатылады. Өзіміздің ережемізде бар. Біз бір адамға 10 дана қорғаныс құралын сата аламыз. Артық берілмейді. Өткені тауар бір клиентке саудаланса, өзгелерге жетпей қалады. Дәріханада тұрғындармен де тілдестік. Олар маска өте қажет дейді. Бұл дұрыс. Өткені төтенше жағдай кезінде жеке бастың қауіпсіздігін баста назарда ұстау керек. Жақында тапсырыс беріп, өзіме және жақындарыма маска тіктірттім. Тағы бірнеше бетперде қажет, сондықтан осы дәріханаға келіп тұрмын. Күйіміз екеміз бірнеше дәріханада болдық. Ол жердегі маскалар сәл жоғары бағада сатылып жатыр. Қазір осындағы бетперделерді көремін. Айта кетейік, Сокирка жеке кәсіпкерлігі тігетін маскалар келісім шарт жасасқан әр дәріханада 150 теңгеден сатылады. Бұл бекітілген баға. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Жұмыла көтерген жүк жеңілі петропавлдық рестораторлар төтенше жағдай кезінде қарап қалмай, игі бастаманы қолға алды. Наурыздың 26-сынан бері шаһардағы кей дәмханалар мен мейрамханалардың өкілдері ақ халатты абзал жандарға арнап ас дайындап жатыр. Яғни жергілікті аспаздар 24 сағат жұмыста жүрген қызметкерлердің тегін тамақтандыруда. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Ақ халаттыларға ұсынылатын ас мәзірі әртүрлі. Кеше пицца, бүгін котлет пен тефтели болса, ертең мәнті. Петропавлдық рестораторлар бұл істі жедел жәрдем қызметі мен провизорлық госпитальде еңбек ететін дәрігерлерді қолдау үшін арнайы қолға алған. 10 лучших кафе и ресторан. Бұл бастамаға қаладағы 10 мейрамхана мен дәмхана қызметкерлері қосылды. Біз қарапайым тамақ түрлерін жеткіземіз. Мысалы, дәрігерлерге бірінші күні қуырдақ, екінші күні палау, ал кеше пицца пардық. Қазір аспаздар ақ халаттыларға арналған түскастың кезекті партиясын әзірлеп жатыр. Ас ыстық күйінде тура облыстық жедел медициналық көмек орталығының қызметкерлеріне жеткізіледі.
45 порций котлет. Дәрігерлерге арнап 45 порция котлет, 15 порция тефтели дайындадық. Бұл тағамдарға әрине гарнир және соус қосылады. Біз мұны қайырымдылық акция ретінде ұйымдастырып отырмыз. Өйткені вируспен күресіп жатқан ақхалаттылардың жұмысы қиын. Сол үшін қолдан келгенше оларға көмектесейік деп шештік. Төтенше жағдай жарияланғалы бері жедел жәрдем қызметкерлерінің жүктемесі бір емес, бірнеше есеге артты. Өйткені қызуым көтерілді деп қоңырау шалған жандардың барлығын қамтып үлгеру қажет. Мұндай кезде тамақ ішу былай тұрсын, оны ойлауға да уақыт жоқ дейді мамандар. Ал жүрек жалғамай жұмыс істеу әсте оңай емес. Сондықтан мейрамханалардың бірі әзірлеген асауқатты фельдшерлер, диспетчерлер мен жүргізушілер ішіп жеп алғыстарын жаудырып жатыр. Қазіргі температура түсіп жатқандар шақырады. Көбісі жаңағы қорқыныштан шақырады. Осындай төтенше жағдайға байланысты контакты болып қалдым ба, болмай қалдым ба деп. Соған байланысты жаңағы көп бірінен кейін өзіптарға барғаннан кейін түстенуге де уақыт болмайды кей кездерде. Осындай қиын жағдайда бізге көмек көрсетіп жатқан мынау рестораторларға үлкен алғысымыз шексіз. Игі акцияға қаладағы 10 мейрамхана мен дәмхана ұжымы қатысып жатыр. Мамандарға тегін ас әзірлеуді олар жалғастыра бермек. Ал ақ халаттылар өз кезегінде жерлестерімізден үйде отыруды, көпшілік жерлерден бойды аулақ ұстап, сақтық шараларын қаперде ұстауды өтінеді. Өйткені бұл вирустың таралуын тежеп, медицина мамандарының мойнына түсер жүктемені біраз жеңілдетеді. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Хабарымыздың соңында ауа жаңалықтарына тоқталайық. Синоптик мамандардың хабарлауынша сәуірдің 1 мен 4 аралығында Қарағанды, Ақмола, Қостанай, Шығыс және солтүстік Қазақстан өңірлерінде күн күрт жылынбақ. Мұның салдарынан мұз еріп өзендердегі су деңгейі көтеріледі деп күтілуде. Осыған байланысты облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері тұрғындарды абай болуға шақырады. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Ауа райының демеушісі Жукагра дилерлік компаниясы. Белін Селмар зауыттарының ресми холдингінің өкілі Жук агроделдалдық компаниясы сіздерге К-700 және К-701-ден агрегатталатын Алькор Орион себу кешендерін, қатарлы себу мен отамал дақылдарды себуге арналған тұқым сепкіштердің үлгі қатарларын, отамал дақылдар мен топырақты тұтастай өңдеуге арналған қопсықтарды, 2 және 4 қатарлы дискілі тырмаларды, тетис сепкіштерін, олардың жинақтары мен қосалқы бөлшектерін, Белорус маркалы тракторларды ұсынады. Дайындаушы зауыт бағалары, жеткізу, кепілді сервистік қызмет көрсету. Біздің мекенжай Қостанай қаласы Карпышев көшесі 45-4 мұнай өнімдері жанармай қабылдау станциясының қасында 837-9466 837-179-11-20 8702-45-333-94